Бүгін Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтенов 9 тұрғын алабында орналасқан нөмір 120-шы жалпы орта мектептің қосымша 300 орындық оқу корпусының құрылыс алаңына барды. Сондай-ақ бадам бір тұрғын алабының инфрақұрылым жүйелерінің жағдайымен танысып, сол аумақтың тұрғындарымен кездесті. Құрылыстың сапасына баса назар аударған қала басшысы мектеп құрылысын бір жылдан кейін күрделі жөндеу жүргізуге тура келмейтінде етіп салуды және онда балалар өздерін қауіпсіз және жайлы сезінуі тиіс екенін атап өтті. Нысанның құрылыс монтаж жұмыстары өткен жылы басталған. Жер телімінің жалпы ауданы 4,88 гектар. Жауапты мердігер мекеме жаңарына 2002 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Жеке серіктестік өкілі нысан құрылысын биыл, яғни 2021 жылы шілде айында аяқтауды жоспарлап отыр. Қазір оқу орнында ішкі және сыртқы әрлеу жұмыстары 80%, ішкі инженерлік жерлерді тарту жұмыстары 90%, және аумақты абаттандыру жұмыстары 50% орындалған. Аталған мектептің 926 орынға арналған ғимаратында даярлық тобын қосалғанда 2116 бала білім алуда. 300 орындық қосымша құрылыс пайдалануға тапсырылса, мәселе толығымен шешіледі. Қала әкімі бадам бір тұрғын алабының инфрақұрылым жүйелерінің жағдайымен танысып, сол аумақтың тұрғындарымен де кездесті. Тұрғындар кездесуде өткен жылы құрылыс аяқталған ауыз суды қосу мәселесін көтерді. Жалпы бадам бір шағын ауданда 5000-ға жуық тұрғын тұрса, оның ішінде 100 отбасы жаңа құрылыс бөлігінде тұрады. Осы бөліктегі тұрғындарды ауыз сумен қамтамасыз ету мақсатында 2020 жылдың мамыр айында құрылыс жұмыстарын мердігер мекеме Ынтымақ 5 арыс жүргізген болатын. Ауыз су құрылысының пайдалануға берілгеніне 6 айға жуық уақыт болса да, әлі күнге дейін суға қосу жұмыстары жүргізілмеген. Қала әкімі туындаған мәселені шешу жолдарын қарастырып, тиісті сала басшысына нақты тапсырмаларды міндеттеді. Ал бадам екі жаңа құрылыс аумағын сапалы ауыз сумен қамту мақсатында Лидер Строй проект жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тарапынан жүргізілген құрылыс жұмыстары аяқталып, қазіргі уақытта тұрғындарды суға қосу жұмыстары жүргізілуде. Суға қосу жұмыстары мамыр айының соңына дейін аяқталатын болады. Айгерім Дәулетбекқызы, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.